Кәмелеттік жасқа толмағандармен жасалатын қылмыстар, жолдарды жөндеу және табиғатты пайдалану саласында орын алатын заң бұзушылықтар. Осы және өзге де мәселелер облыстық әкімдікте өткен ведомствоаралық комиссия отырысында қаралды. Толығырақ келесі материалымызда. Облыстағы жолдардың 47%-дан астамы нашар күйде. Бұл оларды жөндеу жұмыстарына 6 миллиард теңгеден астам қаржы бағытталыпты. Сравним с 2015 годом. 2015 жылмен салыстырғанда бұл 17,3% артық. Тағы ресурс үнемдегіш технологияның арқасында біз жөнделу өттейіс учаскелерді көбірек қамтып отырмыз. Қазір Тайынша Чыкалова, Корнеевка, Волошенко, Құлыкөл, Қаратал бағытындағы жолдар жөнделуде. Ауқымды жұмыстар жыл басында уақытылы өткізілген байқаулардың арқасында мүмкін болған. Оның үстіне мемлекеттік сатып алулар электронды нұсқада жүргізіліпті. Ол да сыбайлас жемқорлықты болдырмаудың бір амалы. Они в декабре после принятия, значит, бюджета сразу объявили. Осы басқарманы ерекше атап өтуге болады. Олар бюджет бекітілген соң бірден байқау жариялап, ақпан айында мердігерлермен келісімшарттар жасасты. Біраз жұмыстар осылай ерте тындырылды. Осындай тәжірибені өзгелерде енгізсе жақсы болар еді. Үш мемлекеттік қызмет түрін көрсететін экология департаментінде де жемқорлық фактілері тіркелмеген. Тек табиғат пайдаланушылар арасында экологиялық заңнаманы бұзудың 200-ге жуық фактісі анықталыпты. Проверено 86 природопользователей. Жыл басынан 86 табиғат пайдаланушы тексерілді. Экологиялық заңнаманы бұзудың 193 фактісі анықталып, тағы 167-сіне қателікті түзету жөнінде ескерту жасалды. 20 миллион теңгеден астам сомаға әкімшілік айыппұл салынды. Соның 18 миллион теңгеден астамы өндіріліп алынса, әлі 1 миллион теңге сомасындағы 15 іс атқарылуы үстінде. Осы ретте бұрыннан өзекті болып табылатын қоқыс алаңдарының мәселесі қозғалды. Облыс әкімі әр елді мекенде олардың болуы қажеттігін айтып өтті. Кейін сөз алған облыстық табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасының басшысы Қабиден Сәдуақасовтың айтуынша, оларда да бармақ басты көз қыстылыққа жол бергендер жоқ. Ал орман және аңшылық шаруашылығы инспекциясында тәртіптік жауапкершілікке тартылғандар бар. За 8 месяцев сотрудниками инспекции совершено. Ағымдағы жылдың 8 айында инспекция мамандарымен жасалған 5 тәртіптік іс анықталды. 4 қызметкерге ескерту жасалса, біреуіне сөгіс жарияланды. Кейін облыстық әкімдік жанындағы құқық бұзушылықтың алдын алу жөніндегі ведомствоаралық комиссияның отырысы басталып кетті. Өңір мектептерінде оқушылардың құқықтық сауаттылығын арттыру бағытында бірқатар жұмыстар жүргізілуде. Алайда олардың арасында да кейде партада отырғаннан гөрі көше кезіп жүргенді қалайтындар бар. Бүгіндері мектепке бармай жүрген 300-ден астам оқушы есепте тұр. Тағы жыл басынан кәмелеттік жасқа толмағандармен 56 қылмыс жасалыпты. Бұл сан былтырғы көрсеткіштермен бірдей болса да, аудандар арасында көш бастағандар бар. Былтыр Ғабит Мүсірепов ауданында кәмелеттік жасқа толмағандар бір қылмыс жасалса биыл 18, тағы Ақжар ауданында 2 және 2015 жылы оқушылар арасында қылмыс тіркелмеген. Есіл Тимирязев аудандарында үстіміздегі жылы қылмыстар орын алған. Жасалған әр фактіге байланысты оқушылардан бөлек мектеп басшылығы мен мұғалімдер де жазаланады. Осы ретте жиында мектеп инспекторларының аздығы да сөз болды. Өңірде 500-ден астам білім беру мекемесі болса, инспекторлардың саны 84, әсіресе аудандарда олар өте аз көрінеді. Кейін сөз алған облыстық ішкі істер департаменті криминалдық полиция бөлімінің бастығы Мыңбай Асылбеков біреудің мүлкіне қол сұғушылардың жайын айтты. Аймақта үй тонау оқиғалары жиі тіркеледі екен. Содан кейін барып тізімде ұялы телефон мен мал ұрлығы тұр. Далада жайылып жүрген мал ұрлау фактілері жиі орын алады. Ондай 61 жағдай тіркелген. Жыл басынан жасалған статистика бойынша айтар болсақ, малда қолды қылу фактілері ең көбі Тайынша, Темирязева және Айыртау аудандарында болған. Тағы соңғы 5 жылда аталған ұрлық түрі Ақжар ауданында тыйылар емес. Тәртіп сақшыларының пікірінше, тұрғындармен өткізген кездесулердің де қылмысты ашуда оң әсері бар. Бірақ сондай жиындарды ұйымдастыруы тиіс жергілікті полиция қызметкерлері кей уақытта оларды қағаз жүзінде ғана өткізе салатын көрінеді. Біз тексеріс жұмыстарын жүргіздік. Мысалы, тұрғындармен кездесу өтуі тиіс кей жерлерде ұйымдастырылмаған. Айталық Кәрім Сүтішев көшесі бойындағы 65-ші үйде кесте бойынша өтуі керек еді, алайда ол болған жоқ. Тағы Ақжар ауданындағы бірқатар елді мекендерде ондай жиындардың қағаз жүзінде ғана ұйымдастырылған анықталды. Облыс әкімі мұндайға жол бермеу керектігін айтты. Елбасының 100 нақты қадам ұлт жоспарында жергілікті полицияны халық алдында есеп беру керектігі көрсетілген. Сондықтан бұл жерде жалған ақпаратқа жол бермеу керек. Барлығы кестеге сай анық жүргізілуі тиіс.
Тағы жиында ұлтарал қарым-қатынасты бұқаралық ақпарат құралдарында насихаттау жұмыстар талқыланды. Осы ретте облыс әкімі Ерік Сұлтанов баспасөз бен теледидарда және ақпараттық агенттіктерде ел тәуелсіздігінің 25 жылдығы жайлы көп жазылуы керек деді. Яғни әр елді мекен тұрғыны осы уақытта мемлекетіміздің қол жеткізген жетістіктерін көріп білуі тиіс. Мағжан Ахмадина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.